Чили әлі күнгі дейін өрттен қатты зардап шегіп отыр. Үш аптада бұрын басталған өрт 500 мың гектар жерді жайпа бүтін қалалар мен ауылдарды күлге айналдырған. Чили өкіметі өз күшімен тілсіз жауды ауыздықтай алмаған соң шетелдерден де көмек сұрады. Көмекке АКШ, Франция, Португалия, Испания мен Бразилияның күштері келіп жетті. Төтенше оқиға орнында бірнеше өрт сөндіру ұшақтары күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. Десек те, өрт әр жерден қайта-қайта тұтанып шыға береді. Билік өртті қасақана жасаған адамдар да бар деген ойда. Осындай айыппен 43 күдікті ұсталып отыр. 110 жерден шыққан өрт мыңдаған отбасыны баспанасыз қалдырып, апаттан қаза болған адамдардың саны 11-ге жеткен. Өрт жан жақтан тұтанып жатыр. Түгіміз қалмады ғой. Құдайдан тезірек жаңбыр жауса екен деп тілеп отырмыз.